Табиғи кофе. Epic Slim. Не деген иіс, керемет иіс. Керемет иісі дегеннен айта алмаймын. Өте пайдалы кофе. Осы бір стейкте мынандай пиаламен 4-5 кесе шығады ғой. 4-5 кесе кофе. Бір пачкасында 33 штук болады. Құрамында арабика кофесі, коллаген, берберин, метаболизм, тері және қант деңгейі үшін, кардицепс, арыстан жалы, рай жемісі, энергия, зейін және май жағу үшін. Керемет. Артықшылықтары: энергияны арттырады, көңіл күй мен зейінді жақсартады, салмақты табиғи жолмен бақылауға көмектеседі, тері, буындар және иммундық жүйе денсаулығын қолдайды. Құрамында тек табиғи ингредиенттер бар, ГМО-сыз, жасанды бояғыштар мен консерванттарсыз, яғни химия жоқ деген сөз. Құрамында адаптоген саңырауқұлақтар бар, міне көріп отырсыз. Сүт қоссаңыз осындай болады, керемет екен енді. Мынаның қасында жаңағы американо, капучино жайында қалды ғой. Америкалық өнім, таза. Биэпик компаниясынан шығады. Міне, Made in USA. Міне, осы кофені ішсеңіздер болады, өте пайдалы, табиғи.